Ал Ақтөбе облысының Қобда ауданында су тасқынан зардап шеккендерге салынып жатқан 84 үйдің құрылысы аяқталуға жақын. Қазір олардың шатырларын жабу жұмыстары жүріп жатыр, кейбірінің ішкі әрлеу жұмыстары басталды. Мердігерлер жұмыс күшін көбейтіп, құрылыс қарқынын арттырған. Жалпы аудан бойынша 130 баспананың құрылысы жүруде, 17 үй Жарық ауылынан бой көтереді. Құрылыс жұмыстары Мұғалжар ауданында да қарқынды, Жаға Бұлақ және Бірлік ауылдарында 14 үй салынып жатыр. Жалпы аудан бойынша 76 үй, 3 коммерциялық нысан және 8 шаруа қожалығына залал келген еді. 8 үй иесіне 17 миллион 450 мың теңге қаржы төленді. 26 миллион теңге көлемінде бір жолғы көмек берілді. 55 үйсінен өтініш түсіп, бүгінгі күнге 42 үй сатып алынды. Қалған үйлерге құжаттарды рәсімдеу жұмыстары жүргізілді.